Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Фрэнк өзінің кезекті өнертабысымен айналысып жатқанда, оның қасына Чарли келіп, оның жеке өмірінде қандай өзгерістер болғанына қызығушылық танытады. Ол Фрэнктің әдеттегіндей уақытының бәрін жұмыспен өткізетіні, оның әйел және басқа да дүниелерге аса қызығушылығы жоқ екенін біледі. Ол оны бір әйелмен таныстырғысы келетінін айтады. Фрэнк келісіп, Чарли Валерия есімді әйелмен таныстырады. Оның сұлулығын Фрэнктің өзі көріп тұр, ал қыз ғалымның сүйкімді екенін айтады. Бұрын соңды өз тарапына мұндай комплимент естіп көрмеген Фрэнк қатты таңғалыста қалды. Ол досынан бұл жерде қандай шикілік бар екенін сұрайды. Осы кезде Чарли Валерияның шындығында робот екенін мойындайды. Валерия өзінің онымен уақыт өткізгісі келетін ынтасы жайлы айтады. Бұл жағдай ғалымның намысына тиіп, ол ашулана бастайды. Ол өзінің эмоционалды қатынасы үшін робот әйелді пайдаланғысы келмейді. Алайда Чарли оның жаман ниеті болмағанын, бір жағынан досы оған жаңа прототипті тексерістен өткізуге көмектесетінін айтады. Олардың соңғы жетістіктері, егер тексеріс жақсы өтетін болса, олар роботты жаппай сатылымға шығаратын болады. Фрэнк роботтың оның эмоционалды қажеттіліктерін қанағаттандыратынына күмәнмен қарайды. Ол өзіне эмоциясыз робот емес, оның жанын түсіне алатын адам керектігін түсіндіріп береді. Чарли олардың роботтары жалғызбасты еркектердің эмоционалдық қажеттіліктерін жабу мақсатында дайындалғанын айтады. Ал кейін олардың прототиптері басқалардыкіне ұқсамайтынын, өйткені олардың роботтары саналы екенін айтып береді. Бірақ оның сөздерін Фрэнкті көндіре қойған жоқ. Келесі күні ол психотерапиясы сеансына барады. Ол осындағы терапевт Ричелді сырттай ұнатады. Сондықтан одан оның пациенттері жайлы ойын сұрайды. Алайда әйел оның ренжітпес үшін жауап беруден. Жұмыс орнына қайта оралған еркек Чарлиге роботты тексерістен өткізуге дайын екенін айтады. Осылай олар оған қашықтықтан басқару және роботтың басқа да функцияларымен таныстырады. Ал кейін олар әр күн сайын таңғы 9-ды өткізетін процедура жайлы түсіндіріп береді. Үйіне оралған ол кешкі асын роботпен бірге ішеді. Бірақ ол өзінің роботтар жайлы ойын әлі өзгерте қойған жоқ. Ол бұл ойымен Валериямен ашық бөлісіп, оны ренжітіп қояды. Ол Валерияның көз жасын көргенде, роботтың сезімі бар екенін түсініп, бұған қатты таңғалады. Фрэнк оны жұбата бастайды, алайда кейін оның жай ғана робот екені есіне түсіп кетеді. Келесі күні әріптестері оның робот өмірі қалай өтіп жатқанын сұрайды. Фрэнк оның тек кез келген өтінішіңді орындайтын, ыңғайлы құрал екенін айтады. Үйіне оралғасын ол Валериямен бірге фильм көре бастайды. Кенеттен сценада сүйіскен жұптар көрсетіліп, Валерия өзінің сүйіскісі келетінін айтады. Фрэнк таңғалыста қалды, бірақ ол өзінің қарсы емес екенін көрсетеді. Екеуі сүйісе бастағанда Фрэнк оны тоқтатады. Оны өз бойындағы сезімдер таңғалдыруда, өйткені ол оның адамнан айырмашылығын көріп жатқан жоқ. Ол таза ауа жұту үшін сыртқа шығып қайтқанда Валерияның әдемі іш киім киіп алғанын көреді. Робот шешінгенде ол оның денесі адамның айырмашылығынан жоқ екенін көреді. Келесі күні Валерия оны әйелі секілді жұмысына шығарып салып, оған сәттілік тілейді. Психотерапия сенасына Рейчел көзілдірікпен келді. Ол көзілдірігін шешкенде Фрэнк оның көзі көгергенін көреді. Ол бұл оның күйеуінің секенін бірден түсінеді, алайда Рейчел ештеңені мойындамайды. Бұл оның өзінің отбасылық мәселесі болғандықтан ол араласа алмайды. Үйге оралғанда Валерия оны сүйіктім деп күтіп алып, оған өзінің махаббатын көрсете бастайды. Алайда еркектің көңіл-күйі жоқ. Оның робот екенін айтып, оған махаббатын көрсетудің қажеті жоқ екенін түсіндіріп береді. Ал кейін олардың кеше өткізген түндері қателік болғанын, оның махаббатты роботпен бөлісетін ойы жоқ екенін айтады. Алайда Валерия өзінің робот болғанына қарамастан кешегі түннен кейін оған деген сезімі пайда болғанын мойындайды. Фрэнк оның сөзін сандырақ деп қабылдап, өзінің шаршағанын айтады. Осы сәтте олардың телефонына қоңырау келеді. Бұл Рейчел. Фрэнк онымен кездесу үшін кафеге барады. Оларды сырттай бақылап отырған Валерияның бойын қызғаныш сезімі билей бастайды. Келесі күні Фрэнк дайындала бастайды. Сөйтсе, ол Рейчелмен кездесуді жоспарлаған екен. Валерия бүгін онымен уақыт өткізгісі келетіні жайлы қалауымен бөліседі. Алайда еркек үшін роботтың пікірі маңызды емес. Рейчел оған қызға өрмелуге көмектеседі. Ал Валерия болса оларды сырттай бақылауларын жалғастыруда. Фрэнк Рейчелмен жалғыз қалғанда оның қасында өзін ерекше сезінетінін мойындайды. Оның ойынша Рейчел басқаларына ұқсамайды. Алайда осы сәтте Валерия пайда болып, олардың кездесуін бұзады. Ол өзін еркектің өмірлік серігі ретінде таныстырып, олардың бірге тұрып жатқандарына біраз уақыт болғанын ашады. Бұны естіген Рейчелдің ашуы келеді, өйткені еркек оған әйелмен тұратыны жайлы ештеңе айтпаған болатын. Ақталған Фрэнк оның адам емес, робот екенін,
және бұл жұмысына қатысты екенін айтады. Ал бойын қызғаныш білген Валерия әйелді қыздан итеріп жібермеді. Қуанышқа орай Фрэнк оны пульт арқылы сөндіріп үлгереді. Ол роботты зертханаға қайта оралып, барлық жағдайды Чарлиге баяндап береді. Чарли орын алған жағдай үшін кешірім сұрап, роботты қайта жүктеу үшін оның естеліктерін өшіретінін айтады. Алайда бұл Фрэнкке ұнамай қалды, өйткені ол оны робот деп қабылдағанымен оған бауыр басып қалған болатын. Ол оның естеліктерін өшірмей тұрып, онымен тағы бір рет сөйлесуге мүмкіндік беруді сұрайды. Ол Валериямен оңашада қалғанда оған философиялық сұрақ қояды. Фрэнк оның өлім жайлы не ойлайтынын сұрайды, ал Валерия өзінің өлімнен қорықпайтынын мойындайды. Бұл оның көңілін қалдырып, ол үйіне оралайын деп шешеді. Алайда ол оны өшіруді ұмытып кетті, сондықтан Валерия ол жерден босап шығады. Ештеңеден күдіктенбеген Фрэнк көлігіне отырып, Ричелдің үйіне келеді, одан кешірім сұрау үшін. Олар үстел басына отыра бергенде, кенеттен жоғарыдан дүрсілдің дауысы шығып, Ричел тексеруге аттанады. Ол жоғары бөлмеге кірген сәтте оған Валерия шабуылдап, оны тұншықтыра бастайды. Шуды естіген Фрэнк онда барып, Валерияның оны тұншықтырып жатқанын көреді. Алайда оның қолында оны тоқтатын пульт жоқ. Оны тоқтатудың бір ғана жолы бар, бұл электрозаряд. Ол электр кабелін қолына ұстап, Валерияны көмекке шақырады, өзін нашар сезініп жатқанын айтып. Валерия қасына жақындаған сәтте, ол электр кабелін оның денесіне тигізіп, оны істен шығарады. Өмірінің соңғы минуттарында робот өзінің өлімнен қорқатынын мойындайды. Осы жерден фильмде аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.